Не болды жаным, не болды сөйле, не болды ярым, не болды сөйле дейді. Ассалаумағалейкум YouTube, қалдарыңыз қалай? Олжас Ташкентте. Биыл Қазақстанның Өзбекстандағы жылы, сондықтан осы маусымды көршілес мемлекетте аяқтайын деп шештік. Бүгінгі шолу Ravon R2-ге, бұл толыққанды кісі таситын көлік. Күлмеңіздер, ішіне 4 адамды толтырып алып, газды бассаңызда жүрет. Көзлері тұрма, чеккада тұрма, лабиңні бұрма, йонинге борсам, лики-лики ойна, ойна, лики-лики ойна. Өзбекстанда шығатын көліктерді Өзбекстанда көрсету дәстүрге айналма қалай өзі? Мына кіттей көлік бізде таза қалаға арналған, сөзіме дәлел 135 мм клиренсі. Зауыттан шыққанда барлық комплектацияларда тек қана 14-ші көлемдегі дисклер қойылады. Мына алдыңғы бампер алдыға қатты шығып тұр. Ерінің төменгі жағы салпиып тұрғандықтан R2-ның жүргізушілері жиі төменгі жағын сырып алады. Алдыңғы жарық шамы бірден көзге түседі. Оның мына көлемін қараңыздар. Жарты метрден асады, айтпақшы, бұл машина Өзбекстанда Chevrolet Spark деп аталады, ал экспортқа әрине Ravon R2. Ары қарай кеттік. Есікті ашу тұтқалары өткенде біз көрсеткен CHR-дік сияқты. Алдында дәстүрлі тұтқалар қойылған, ал артында мінекей мынандай тетігі бар. Рейлингтер әшейін сән үшін. Мына көліктің иесі айтқандай түсі Насыбай деп аталады. Күлкілі әрине, енді халық ішіндегі атауы сондай. Қақпақтың астында бірде 25 литрлі атмосфералы қозғалтқыш. Бұл машинаның бойында 85 понидің күші бар. Мотор төменгі қарқында жақсы жұмыс істейді. 60-70-ке дейін стартты жылдам алады. 4 цилиндрлі 16 клапанды мотордың ресурсы шамамен 150-200 мың шақырым. Өте сенімді берік мотор. Трансмиссиясы Aisin. Дәл осындай қорап Toyota Yaris, Chevrolet Lachetti, Suzuki SX4 сияқты көліктерге қойылған. Ол да өте берік. Маған ұнайтыны Ravon R2-ның, немесе өзбекше айтқанда Chevrolet Spark-тың қырсық мінезі жоқ. Оның қосалқы бөлшектері барлық жерде сатылады, яғни жөндеп алу ешқандай бір проблеманы туындатпайды. Қазір көліктің жүріс мәнерін, оның характеристикасын сіздерге айтып берем. Ендеше кеттік. Ойбай, жабылмай қалды. Аха. R2-ның моторы жоғары қарқында өзін мықты қырынан көрсете алмайды әрине. Оған себеп кішкентай қозғалтқыш көлемі 1/25 деген не ол? Бірақ старты жақсы, 60-қа дейін жылдамдықты тез алады. Қатар келе жатқан көліктердің арасында сүміреймейді, кәдімгідей тартып қояды. Бұл машинаның габариттері кішкентай болғандықтан көлікті басқару түкке тұрғысыз. Кез келген парковкада сиіп кетесіз, жақын тұрған екі машинаның арасынан зу өтіп өте шықсаңыз болады. Айтпақшы, Өзбекстанда жол ережесін аса сақтай бермейді жергілікті тұрғындар. Сондықтан өте мұқият болу керек. Бірақ Spark-тың үлкен айналары нағыз көмекші осындай ситуацияларда. Өйткені екі жағында да бәрі тамаша көрінеді. Көлік шағын болғанымен салоны өте сыйымды. 4 адам емін-еркін Spark-та отырады. Байқасаңыздар, мына рөл өзінікі емес. Кастом қылынған. Егесі Hyundai көлігінің рөлін алып, оған Chevrolet-ның белгісін орнатып, яғни Қытайдан арнайы тапсырыспен қайта тіктіріп, мына Spark-қа орнатты. Бұл Өзбекстан. Көліктің рөлі алдыға артқа жылжымайды, бірақ төменге түсіп жоғарылайды екен. Онымен қоса мына саймандар көрсеткіші бірге орналасқан, яғни бұл монолитті бір деталь. Қолма-қол ақшаға сатып алсаң, бұл көлікті сен өзіңді сорлы бейшара сияқты сезінбейсің. Маған сонысы ұнады. Колеса KZ сайтын ақтарып, 2018 жылғы Ravon R2-лер шамамен 3 миллион теңге тұрады екен.
Бұл аса қымбат емес, егер мына нәрсені ескерсең. Көлік жаңа, моторы берік, трансмиссиясы тамаша және ликвидтігі жоғары. Ravon R2-ке кез келген уақытта сатып алушылар табылады. Chevrolet Spark пен Ravon R2-ның бөлшектері 99%-ға бірдей. Екеуінің айырмашылығы тек алдыңғы бампердегі торында. Ravon R2-де ол тұтас келеді, ал Chevrolet'де мінекей екіге бөлінген, белгісі дәл ортасында қақиып тұр. Ravon R2 ұзақ сапардағы комфортты жүріске арналмаған, өйткені орындықтары ыңғайсыз және қысқа, шеткі тіреуіштері аса сезілмейді және материалдары тым жұмсақ сияқты меніңше. Артқы жақта жағдай қалай екен тексерейік. Қазір мен өз артында өзім орналастым деп есептейік. Жап-жақсы, тәп-тәуір. Міне 5 сантиметрде орын бар, тізеден алдыңғы орындыққа дейін, және төбемде 10 сантиметрдей арақашықтық сақталған. Оң жақта тағы бір жолаушы емін-еркін отырады. Есіктің картында қосымша қалталар жоқ. Жалпы артық детальдардың барлығын инженерлер алып тастаған. Бұл дұрыс нәрсе негізі. Шағын көлікте аса көп нәрсе болмау керек. Үлкен бір плюсы, көлік минус 30 градус аязда отала береді. Ташкенттегілер оны білмейтін шығар әрине. Бірақ Астананың, Алматының суығында машина оп-оңай оталады. Біздегі көлік жүргізушілерінің айтуынша. GM Өзбекстанның өнімдерінен маған Malibu Turbo және дәл осы Chevrolet Spark ұнайды. Менен жиі сұрайды, бірінші көлік ретінде қандай көлікті сатып алуға кеңес бересің деп. Меніңше Ravon R2 тамаша нұсқа. Көлік жаңа, ресурсы баршылық, моторы сенімді, трансмиссиясы мүлдем басты қатырмайды. Сондықтан ойланып көріңіздер. Ravon R2-ның локализациясы Өзбекстанда 55%-дан асты. Бұл керемет көрсеткіш. Осындай жетістікке жете отырып экспортқа шықпау ұят нәрсе. Қазір өзбек бауырларымыздың алдында үлкен дилемма тұр. Олар білмей жатыр Қазақстанға қандай бағамен ораламыз деп. 4 миллионнан бағасын қымбат қылса ешкім алмайды, өйткені 5 миллионға мынандай Kia Picanto'ны сатып алуға болады. Ал егер одан арзан болса, пайдасынан қағылады. Меніңше осы екі бағаның ортасын табу маңызды өзбек бауырларға. Аудио системасы AUX, USB және Bluetooth мен. Ол мына рөлдегі батырмалар арқылы да басқарылады. Машинада қосымша қалталар өте көп, қараңыздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Батырмалар мен бұрауыштары дұрыс жасалған. Ладаныкі сияқты үлбіріп сынайын деп тұрған жоқ. Бір қызықты айтайын ба? Ravon R2-ның базалық комплектациясында мына айналар орнатылмайды. Тек қана базалық комплектациядан жоғары позицияларда айна қойылады екен. Неге оны аяды? Түсініксіз. Неліктен Deo Matiz емес Ravon R2 немесе Chevrolet Spark? Өйткені Deo компаниясының лицензиясы аяқталған. Deo деген брендпен 2015 жылы көлік жасаған жалғыз мемлекет Өзбекстан тұғын. Кейін оларға міндетті түрде ребрендинг жасау керек болды, сондықтан маркетологтар Ravon деген атауды таңдады, қазақша айтқанда Раван. Мына машинаның екі негізгі минусын айта кетейінші достар. Бұл көліктің артқы багаж көлемі өте кішкентай, 170 литр. Ештеңеде сыймайды мына жерге, мінекей қараңыздар. Өзбекстан тұрғындары бұл машинаға тіпті газ қондырғысын орнатады. Қараңыздар, егер мына жерде жаңа газ қондырғысы орнатылса, мына жерде ары кетсе сізге 10 сантиметр ғана орын қалады. Сонысы үлкен минус. Екінші негізгі минусы Chevrolet Spark қалада, жалпы аралас циклда да 8 литрдей бензин тұтынады. Бұл өте көп, бірде 25 литрлі көлік үшін. Енді бұл мотордың техникалық ерекшелігі, тәбеті жақсы, кішкентай машинаның. Аспаз жөнінде де бірер ауыз сөз, машина өте жұмсақ. Мінекей. Бұл қысылқы етіп, ойқы-шойқы жерлермен оп-оңай өтіп кетеді. Және дыбыс изоляциясы өз деңгейінде. Расын айтқанда бір керемет емес. Өйткені арзан материалдардан жасалған көп нәрсесі.
Достар, кеш батты, Ташкентте өмір қыж-қыж қайнап тұр, жастар көшеге шықты. Бүгін біз стоктағы Спаркты көрсеттік, ал мен сол жағымда өзбекше тюнингтің өкілі. Салим есімді мына машинаның иесі кішкентай Спарктан 160 аттың күшін шығарып алды. Цилиндрлер блогынан басқаның бәрі өзгертілген, моторында басқа дисктер қойылды, тежеуіштері күшейтілген, аудиосистемасы басқа, салонда кішкене жақсартты. Және ең бастысы жүрісі. Мына машина қалай ойқастайтынын қазір көшеде көретін боламыз бірге. Хочешь ебанул огнем? А? Сможешь? 80 есть. Я вот так рядом проеду, чуть дальше, здесь стану рядом. Поехали, давай. Бауырлар, кішкентай көлікке осындай шағын шолу жасадық, қысқа да нұсқа мыжымай. Қаскалиос арнасы демалысқа кетіп барады, бізде кішкене тынығып демалып алайық. Алла амандығын берсе, шілде айында көрісеміз. Сәрсенбіден сәрсенбіге жете берейік.